Bu Saha Oscar'a. Saha kinetiger Çıpçal diyen sana nacionalnay bu gurduk statüetka bireyme bar bolla. Bu statüetkanı kim ılığay? Onuttan bu havuz sana bugün ere kotulan kelbet etergel yeri burulu hıccar statüetkanı bu mini liber tutan turabın. Haya bağırır kinaga sığına John İnnine min bugün tutar kıhat gestim. Bu statüetkanı bugün Saha kinematografistlerin soyuhun beresedetele Alexey Romanov bugün ağılla. Bu tuğunun bihigi sihili kapsat yakpet. Kötügürajçiler bir bihigini tere birgü olun. Bire bitin sağlıyız. Өсөтө гөлөтөк янын күндүк радиочилер бит биги беребитин сагылыбы тонна бу кемге багыс эфир гөлди бип пыхтынан телепендер бит номердер олар ибаттар агыс 914 219 сүрбекке 612 тенне WhatsApp номерге тенелдер гитин тени харин бүгүн биге кепсетер теме бит олус элбек эхка сонумут үгүз анан кепсети хамытынан аяндан ханалар бит деме үлөстөн харин басатан турган чи Саха Оскарын тоонун кепсех бит саңа кутулдан келбес статуэтка Яхана хабит ол усын бу статуэтканы ким ылыгай уна бу бремя улуктунутун туганан бүгүн бу кинематографистер союхун тихе Алексей Романов кепсега. Газ салатыгар кая идеялер балларын туганан биги бүгүн бу колбанымут мен бири дилем кетүе верстава бу саха итчата газ итмерүлүлү хиджар жаны кытты көрсөн кепсетектере уна 90га саңа идеялер баллары билгендерге аны таганан кыйы сетти 15 жылын көрсө ил түмен seri olurun tuhuna sokonga killer ular atıların tuhunan kepsi ekpit itinler ahel bak itiler üskük tehter onun köreçler bir tehege bu itiga intrihgir bu prostak itilak bulakatna hayandağını riyen gelerin türden 2-10-10-10 39 büyüğü stüdyo bit itinle nömeri itinle ton bir heva tsafut nömeri meyağı 9-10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 -
келер битеһик тиһмэк битигер саңа жыллагы түбүктер түбүгүлөр тустарына эмне кепсиэк бетонун кыдыгарачылар бит бери битен сагылыбыт бассан туран чыпчал деген аттак национальный бремя тугунан кырына Bu nasıl bir yeme statüetkaların gün bugün iki kutan tahardılar diyen ettim. Bu havuz sana kalayatın kıtların beni libya tutan olur bu. Onu hatta bu yıl taksıbıt altta sakı kenete çıpçal bir yemeğe tekser ehin kirsektir. Bu bilgin kutan turaların körübüt bu tip bilgin ağay bu manlı kutluk kini kutullan baran bu bir studiye bu tekrar cevabı sana kalla. O kurduğunda ben nanır ispihektirin körebüt. Eki tenince 19 yılga taksıbıt kinelerge 6 kine. Kirdi 6 kine tağısta o kurduk. Münir Diver Kün Kahanlı Kirbet Rejissör Lyubov Borisovan, Agen Mamba Rejissör Alexey Ambrosiyev, Ebe Berekan Mersen Rejissör Konstantin Timofeyev, Külük Komus Rejissör Piotr Hikim, İye Net Boga Kromi Minya Den Kine Rejissör Dmitri Davidov, Onna Ekspedisiye Kine Rejissör Gavril Minkarov. Де бу кинелерде хайлары чыпчал анал акатексен кириге оно хаяндаганы эгеме санагатын колас кытын техникасы бүгүн онды кыбарлар көрөшүлөр битигер бу аттылабыт 6 кине биттен эге каята бу статуэтканы алар тергедилер кыхтагы самай кандай номинация тексен сөбү оны эге WhatsApp илдикнен тердин анагатын элестин бу 6 кинеттен Bu statüetka tiksen bağırın. Onu tümüger bir hige bu hige sınavlar gittin, hige kolastabık gittin bu teriyatçilere gər tindiyaktır. Ja, ağız anal adnan statüetkan tuttur ektirem. Bu tuğunan bugün sinirli kepsiyle sakı kinematografistlerin soyuğun tühem. Alexey Semyonovich bir hige bugün öncette bahasını eserim anıf stüdyaya kere. Alexey Semyonovich bahasını tüyüle. Sıdı golü tüyüke herden? Tüyüke herden. Bahasını kılırmak gibi sıdıpa. Ya bu statüetkanın bir hige tutan kurdu büt. Kası yağınla gaydı atı. İki kiletin taksa yağınla. Oo, bu tutu çöy bitti oluq. Bilergin kurduk Oscar miye iki kiletin taksa yağınla. Oluq tuğuk abitte. Oscar'tan tuğuk da atını oluq beli yağınla. Onu atan miye kutu. Bu sen alak mı tavukan kutuldan, oğuldan
тақтанырыр. Бо естігім боланы білдер скульптор Николаевичу Собомов бұта. Онны бұл кіні командыты білігім бұл бұтан бартын алан чачуян оңырын тахар әйділдер. Бұл білігін әйеқі бастықы статуэткіні қалдым. Эстедағыны іті дегенен кіртік сетерілілік. Білігім бұл ұқсамыт. Сите бутик чалден сургу омура литтерин агылды бит. Бел сурете би хориен камерага нитигер дике турду би этине биге кречиптерин аны сө мандык үһәттен алараттан көрдүрөк бит. Аха бу билеген ата саха кене тол сенен сана чип чалды тагыста аңа үттелге барда ите араха мандык биремен олуктагын кемирде биле болду бала. Биге ме аны канатты келбеп бит. Тоже терген билдерин курдук алар. Кыргызстанга ак илбирстен бәлере кыргызга оскардахтар. Мен хастагылата олуктап утура. Эти курду колор улахан национальный кинематографиялар бәлере билисте булдылар. А то Россия билерге курду золотое онна ниха бар. Онна колор академия билер. Онан буланан беге бир титтен бу саха кинетин оратчылары бүтіне санабытына профессиональный түтін үйәрі бүт. Бұл біріғі олықтады ұт. Оны үшігінен бұланы индікі сұйылы көрін тұрын. Қолу бұр индікі түр бағар бігеге саға кемтографистері Ақсандыр әдбәнлер, кейінінің ұрыбыт әдбән, бәбіт кейіні национальный кейіні академиялар болып түнісіп. Оның қолу бұр біріғі олықтағын ден ол академияны тәрейіге бастығы қырды болады. Олады иннекі көрілік бұл бігі біреге оңыра болды. Аңардас біремері бол баққа, ол академия тәрейігінің әреме олған сыл сұрып тұрды. Да, қолығыр бұл сылайы бігі тұттырам мұт. Бұлғайны бұғыдының жүгінен бастан қаз берді бұл кейінеға сұйғанына кемтографистер манна қолыстықтағыт анал комиссия оны бұғары болла. Онтан қолуғыр әйегі сылттан дұғы, кәдер сылттан дұғы қолуғыр ол оннық. Бұл сақы кейіндігер жиннақты, қаста кейінден ұстыбыт профессионалны кемтографистер бары ол списықы кейіреннер бәдірі қолыстықтыра. Олғыр қандық номинацияға қандық кейінені, қандық режиссері, операторы дұғы келдеріндерін. Сөбаттан көретчі қолаға дейін бар болып көрәтші қолға ден бақа ғоқ, оғынан барын атын етеніндік тұқ национальный пристер көрдіқ оның көрәтші тұға ден номинацията ден ғоқ. Оғынан барын атын беге етеніне сүйеміт тұқ, қалуыр күтанық бол батақ, қалуыр сыл айы беге номинациялар бұд аттыры қолыры олар еғі жәнсіп. Тоғы жетірген бір түнен беге ағаяқ бұд, қолғыр зұғыт түрәділіға аңарда кеші сепсіп қоғытығында, зұғыр режиссер. Кенеға қолғыр сыл айы бербіп олық бұд, бұл біремейінісі. Ай, чоғыл арта жаға. Ол күрді қолғыр сыл айы біле қадақ кені тақсы бұдыттан, қадақ жанр бұдыттан, қас кені барыттан. Онтан бартын көрімет бұл беге ол анал комиссия бұд бағарын еға. Қандық номинациялар бағы болықтырын сәбейді. Атты білеген те көрәтшілер бұд сұрықтыры дете алты кейінеттен бұл кем ұлайын сәбейді. Онна кенілер әппеттері Томи Туролу үнден әпті бұл қамығыя? Қамығыя құхын кенілер әппеттері Тоқта Туролу аңыр көйгас оқ, потому что бұл бәті кімтінті тұтылуға оқ комиссия. Россияттан кинокритиктер күтті бағалар. Оны мұнына қолуғыр анал творческі союзтар бірістерігендері керелдер. Еділяқ жандыр. Қолуғыр музыка түгер композитор көрер, художник постановшы көттер художник көрер, ол күрді қолуғыр. Анал еділяқ жандыр керенлер, көреннер, бұғарандар, үрданлар номинация бұл кейі көйді ден әтектірі. Ата көрәтшілер біт олды балар Коластан, әме бігі бігі бұл бүйінгі берейті мүгінен бігі көрәтшілер біт қандық кейіні ұлы мағараларын мен білекпі бұлайды. Конечно, ол қолығыр бігі тест болыр бұлайды. Аңдық бұлайдының күтатың әме Коласқа тәне әріндені қарып. Ата бұл маңы тіпті сахары кейін Бұл статуэткіні Сақары кемтографистері алалылар. Тоғы дейтірген Саха национальный кені приехілден, чалден. Ол ата боланы мүшелет тәқіні пик творчество ден. Ол ата беге кемтографистер бұд қолығыр бұл сыныбыл болыр бұл айы. Именно
саха профессиональный искусствотан эгетиттен сынавыл болар. Бу кеге бу режиссура туар кайды хатта бұйылден қолуыр. Шуай кинінің оран тахаран бу режиссер бұхетнан бұ номинацияны ылар кықтақкен. Оча бу кегеге бир түтін хүрдәқ механабыр өйбік болар деген өйін. Оны бир дилектерін ханалары бұдан ұрдық дейін. Оны, конечно. Вот, оның қолуыр беге етіндік механабыр олықтап бұд индікілік деген өйін. Оның қаханары ол сақан асынаны кейін академиті бар болу демен әріліқ бұд. Отын, бұл әйтетті бітте қанны тұттыралары. Бу туттарлар бит тиен этти бит булар. Итине кихи барты көрөн хөптө. Значит, сүбәтте чыгылага бой, сүбәтте чыгыла тер Лена кинотеатрга улахан кехаңы мероприятие итеп бит, церемония вручения ден да. Бу Оскар курдук. Оскар курдук, онна буланы бу кинага үләләбит, хамсабыт, айбыт сүрүн үлхеттер режиссерді, операторды бары қалияқтыры болды кейінігені. Оны тағынан кинематографистері барыларының ғырабыд. Оны арас қолғыр туырсығы сөйіз тарттан, оны бүйірс бүлі көтер білдер көстерістер дөнірмейін ғырабыд. Ашы өлді. Оның қолғыр... Өлді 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 ө қаддақ кейнелер, қаддақ сынабы ұлықтарын хөбейден. Сіз өмір шетте, ағыз номинация дейді. Отта алтыры кейне, отчаңа екі номинация мен ұлығын хөптіңіз? Ола ата қандығыры кейне біт қолуыр 200 номинацияны ұлығын сөп. Вот. Ол ғынан баран, бұ қолуыр сасын комиссия мұстары ұрытары тұрар. Бағар бұ номинациялар қыратық ұлары ұлықтарын да хөптен қолуыр саналар балылар. Тоғы дейтірген комиссия мен бәті ханалақ болуға, оны бүйі бәбіт үртамыт қоластық бұд. Оны ол қоластағында, конечно, кемеқады тағар бап бұд, ол фестивіл болар. Онтан, кәнікет түр, ол қолуыр кемитографистер бәдері қоластығы болықтырын онлайнда, қаз бейді кейін дөбідәріні қоластыға, ол оны қолуыр қас кейі түрі қолығыл бұта тақсын кәлі Бұйылғы беге қолбор тұрысы ұппыд, бұ анал бірейспет біремеляқ боларын тұғынан. Оғынан баран бұйыл бүджекі көйін кейбекі қалыла. Оғынан баран беге тұрысамыд, бағар әйіл Министерство культуры духовности көметінен қаз бірді номинация бұд. Қатшылақ болу ден әрі ғана. Ата, нек номинацияныға тексен де шөй бұлай. Дәлін әсес мен өш бүйін кәлінген болық сіп-сібе әйе сатуэт көрді бейхақ көрді бүйкер мақтына бұд. Олаттан бұ чіпчал, аяндағаны чіпчалды тақсы елен әріне бұд. Қалғыз реклама тұқты бұд. Мақтал. Кенелер аттырын қатылаң әрәден әлбәқ кейі көрдес бұд, оның білеген көрәшілер бітерінан бұл бұйыл 2019 сылғы тақсы бұд сақа кейінеттен аттырын еме қазылан көрдері бін. Оның ұттың бұл қоластағын түйедіғаны ете чіпчал статуэткені лыға ұлыханлық ұрулы нөватырдағыны кенелер маны өйден әме көріктерін, етеніне Джон Серге санатын емес тектерін сөпкен. Бұл кейінелер істерігер, әпіпі күрдуқ, мен өрдібер күн қағанды кейірбет Любов Борисова режиссерді абыт кейінеті, Аген Мамба режиссер Алексей Амбросев, Бейбірекен әмәқсен режиссер Константин Тимофеев, Күлік Қомус режиссер Петр Хикин, ие нет болға көрімі мене дейін әме бір ұлыханыға атырбыт режиссер кинеті Дмитрий Давыдов кинеті олар, экспедиция кине, режиссер Гаврил Менкаров, режиссер бүгінен тұрыр Холомбуд кинеті. Бұ кинелер өтінің білігін қоластылыр ұқытынса, бұ типчал статуэтканыларға қайалары басын сөйбей, оны ватсапы тұр сөйрің, ағыз 9-10-10-10-10 сүрбекке алтуынекке бігі біреуі бітвіте, қаны кинені ордың Джон Серге хөбіләбіт әбітейденіме білек біт. Жеттін білігін күхімміт Ортото, әтергеділі самай үгені, білеген бұл ақсынне амдам тұмныта түйен тұрар кәме, күхін ұрайо, оның бұл кәмге ұрдық күске ететі үлетігер хеджер жомбыт
хамсанар болохтахтар. Климат пытыгар рухун кыстык пытыр айлға гаха стратегическай солталах уматык болар маныха Сахатранс нефтегаз национальный компания улы терсетимен ухуна хэтті тыхинча километр гетегнэхар. Бу әлбэх улы хэтті ақолахан тарелтаға рас еделях жүмлелер, онын мен бері дилям төтү Эверстова білеген бұхай қолбанон, бу газ сетимегер саңа тухулелер балларын білегендерегі, онын дегі кенехан қолы беребіт істебіт. Төтү барғын эфирге. Итен кеңнен карачылар бит, биги билигин Саха транснефтегаз терлерген турабыт, манна Джакускай корат газовой терлерин технической көрүтүн оңорор сууспа келен турабыт. Мятты бар Николай Федоров, бу терлите сууспа салаячтын сулбаячы. Николай, итен кеңнен. Жара, хеги коллектив кытыгар төһө элбэх үтчөт жөнлөлири, кас кихибари, онтон төһө элбэх атчатый. Бихага сурба утыгар агоникүлөхеп бар, онтон аңара эдер итчат, бары ол эдедричеттер бут тыттан келеннер үйрененнер биаманна үлели диалар. Николай же үлеген камдыс ким билгендер эн көрөтчүлөргө нан эги тугу оңоротуй бу газ эгитигер. Биги үлебиттен осонно гыла газовое оборудование, газовая плита, газовый котел безопасно хайыр курдук, эксплуатируй дүр курдук, да, кутталау гүлелерин курдук. Джакускай корты көрөт, онын ханнык денликтер көрөт? Беги Джакускай корты көрөт, онын чугасты пригородтары көрөт. Ол егартанны кесири? Марха, поселок пригородный, жатайга, онын юридических лицами обслуживать дыбыт. Ас абонент нахты? Беги аха, абонент, чаны сектор гуон төт тэнч абонент нахпыт, мына квартирна делерге 4-5 тэнч абонент нахпыт. Тикрдик эги терлтагатыр эдер улаттыр элбахтар бала мана бини кетен айт туралар үтө кеһенен улаттыр бисен кеһен атын ким дейди? Ине кенчи Сергеев темен. Ине кенчи бен канна үрәвдер бикине тугу толорону бу терлтага. Атын Северо-Восточный федеральный университет инженерный технический институт теплогаз снабжения вентиляция ден үрәвдер бүтүн. Уайттагылакта бүтөр бүтүн мындан тонолот тен лели жакты. Жара кадар тугунаганы халабра. Эйха манда үлен кайдак терелдери. Та кайда сагалыгыны? Беха тасты дөлүбүтер келлек бүтүнө заявкалар берилер. Адрестарынан тохтар замена крана, шланга, ремонт плиты, тоқ ем болып олачы. Конфорка соплы олара манна бөлемет ем болан қалачылар. Түхі үр оқ сұлыс палықтағай қағайныға? Оттан тоқ газовай плита срок эксплуатации 14 ең ғыл болар. Олара білін отечественедер, үшін КПД жерлерге енар отечественеде тұрылар, уже срок эксплуатации ағар өлген оларға рекомендация бере плита ағатын олар тақсын. Қас билетәні көрі оны? Плиткер его так пуляет, а так хембир он там так ханы инкоревит, он бир, он икки плиткане коревит. Сэр, салги ворот, Андрей кем деньги? Андрей Калдезинов темин. Андрей ханна юрабдер бикини тугутал раны. Мин Москва танга Российский государственный университет имени Губкина бидем нефтегазовой магистратура тен. Конкурс бе одна ханки бе похтахнера. Конкурс от бега тегар ханы скиринге. Ханна тух специальный хан тух тени, он ол идеганем били манули. Ага, мені спеціальна транспортировка нефті і газа ден. Вона, блін, как раз бу дюкуска корка гага там дават. Дюкадыр тухлін тұрауны? А то біге, блін, сварочная бригада алар бұн. Например, реконструкция внутри квартирных, вона внутри домовых трубопроводов ден. Например, блін, ага, джелерге тухті дельбі устроены скап тұрарлар, кухонный тұрарлар. Оны дельбі счетчиктері мегай ден, кранлара, шлангалара. Оны хайдақ хөбіләбіттерінен законодательствоны хеп түбәр генә киленергә табыгастагы номер бирә бит. Ул Москвага йөрне барырга, тәү конкурстагы юнда кандай предметтәргә мин анан үрнек бин адыны үтчә җан көрәләр бит. Ата Москва таңы университет яны Улханлы Хылай Российская Благоволен конкурс әлбәх. Оның аттан үксәчә высшая математика үтте болар. Сәл салгы барабыт, бисән кәй хәйнә адын кимдән? Михаил Лакенчков тем мен. Михаил, үрәкен кандай бидәр бикене, туғылын тұлырауны бұлыс па? Мені де оригинальный технический учитель бүді бүді. Орты өрек, үс ұлағы орты өрек. Дерен ол өрек кінен жа күскай көрек өттігі тұғылы кіне? Мен мұллағына, ну, селесер эксплуатация ремонт газа өбіруді өне ден, ұлағы өте құпсыру өне құрау өт. Бұл наполный газа өбіруді өне ала тұралдыр. Бәхе гарелкаларын расты өт.
самое главное. Был горелка кетен халы, она... Еще дугумай бап болан халар, багаха варыр болар, халаха вербяп болар. Он для безопасности был, самое главное быт. Безопасности коровит на герметичность блади утешка ох плорантовер. А кинер Джон хай докор дурех тахтарейха телефон нанду саябка бегит нанду. Би бияха иге берелдер список он на ритлями тиемет договорись к нам бут тиемет хайбут. Тон будени тогда бахлав кни ким инс блявти будени бахлирга. Будени бям хвилявтим а то чоропчига ханды хай донер газ бям чоропчита хандиона ха табгастах диемен. Чуропчивар газ килерим. Все, мақтал, антанен, бисен көйгей. Афанасий, я көліп темен. Горнытан жан. Мен бұл әйнетер чағының және ғылтар оқ тұрар. Корейскай, Иринайден. Бұл қатеолар запчастырын лор табын. Анжаннақтарына, оны ремонны бұд. Дөй түргені қанжанырай оқ? Тоқтан тұтылықтақ. Қанда ұсловия тұрарыттан, бастан тұран. Оны кене үші ұсловия тұрар бұлы 5 сылығын тұрар. Онтан хапчастырын ұлар табыт. Афанасиян тәйін бәрін қанды өреғі бітір біккені, чөпчі тұғы дәлі әқіне? Мен Мирнеге бітір бітім, Мирненіскен индустриалын техникумден, орты өреғі. Үлен тұғынан интерехіне? Үлен интерехіне ден, бұл тасы дойдыттан кәлбіт котеолары, итальянскай котеолар балы, корейскай, олары атон қасыған көрібет, ол интерехіне, ол онын атон жону еңгітті көрістерге. Арағаны жону. Үйеріға үйерған ду? Үйеріға үйерған атон. Қанды предметтері мен білекпін өхілікпін адамын? Атон технический, технический, математика, физика, еті основной предмет. Қасыл үйерін әғаны мен неге? Үс сыл. Мен үс сыл үйерім бітім. Үлеған сөбілі күн? Үлеған а. Мен көрдіқпіне олаттар маңнасы еге спортынан ұрдық сөбілі әнжіртінаға пығылақ, елден кемгінің қадақ атарағатай әнжіртінаға? Мен бәрім тұстуын әнжіртінауын. Оны бәвіте маңнал ері бірер спорт залылақ бұт ұлған. Оныны үлі кәніне, алты кәніне кейі, любой кейі кәлін үлі кәлін әнжіртінан. Бәе көрі Антон, әй коллектив күтігер, әй тәрілтағатығар үтчат бұрдық әдер үліхеттері қайдақ түмелері тұғы, қайдақ үлін кәмігден тарағады? Үлін кәмігден молодежны просөзіне организациялар балылар, жағыз жонғы көмілі әбі тұқылығыра. Қайдақ көмілі әуады? Үтін, тиімет үлгі, оның мұндық бірақ ем берен, қаян ем, көмілі әм бер әчіп. Николай, онтон, бұл тәрілтіға күргіттір кәлін үліқтірін өпті? Әй, әбізәділіне болай. Күргіттір оқ табылды бат. Күргіттір оқ табылды бат. Қаламырат оқ? Да, тұм маңна, бейхақа организация ұтылақан, экономистер дабалылар, бұғалтердер дабалылар, онны күргіттір кәлелер бай өлелі. Атақ маңнык техническе өттігер олаттар әлбәқтар, ордуғ әлбәқтар. Отын, хан кәлбет, өлелі кәлбет үтчат жону әйгітерліктәе қайдық өйілері, тұғы өйбіл бәрі? Бе отын, өйбілден хаңа өлігеттері тұқтардақ бұт, основной білі социальный пакеттен бар болды әбі. Хем бір, барты трудовым законодательству бар өлелілер, екі ғылға бірді оплачиваемый проезд, онына материальная помощь. Әті тұқ, олын ноқтырына, ғай балатақтырына материальная помощь қайылылар, организация оны берер. Жей өтіптінен қатшылды барды? Жей өтіптінен тұқ, корпоративні жерлері тұталылар, бияға қасыр әсіл болы-болы. Білейін, үз жені тұтан бітерділер, үз жені маңнағы үліхеттір бітті қаябыттыра, әлбәқ үліхет оны көхін бар бұды. Олаттырға балылар, дол жиялар ашылар? Әсі дәдірдер. Николай, бәрін қатты құйрық тәққіне қасыл үлләңін бұл тәлітті қалай әшін ол бияшты болды? Мен екітен чәтті қалты үлелейбін, ұжы 13 сылым бардады. Мен бәрім маңнағы сывыфуыны бітір бітім, теплогаз снабжение и вентиляция. Газқа сақалар әлбәқтір? Газқа сақалар әлбәқпіт, сылтан сыл әлбәне әбіт, сақа чата производство өттігер әлбәне әр сылтан сыл. Сөп, оның көрөтшілер біттігер анан бағасын ағатай тәйіққайын, олаттыр газқа үлелі кәлінден үңірабыт тоғы өтшіттірі. Үңірабы, бағасыта кәлін үлден, үлені бағылын. Манан беге қолбаны бұтты мүмкінтенер, әйқаннан үлі
Күндүк рачылар битигер эти көрдүк биге мен бир деле эхбер кетүү аверствага мактана бун. Онна бугурдук эдер жон үлөнү камнаһы өрө тутан сыңгалаңдар эми теңге жөрөлөндөр билген биге оттон тез кыннах дойду голор жон болуп бупытнан этергедле гаста жон самай тутах жон болулар. Онун биге кендерге хас бидилерге ситихилери багарып. Күндүк рачылар биге келер түһмөк битигер эти Сери оголорун туһунан кепсетиэкпит, онуоха агыс сүз агуун сетте ытык кыржаас 90 маңныгы күнүттен сери огото диен статустанар кыктак. Бу сокоңо улартыылар тустарынан биһиги келер түймөктер кепсетиэкпит, онан көрөтчүлөр бит эти вопроска баягыт ыйтыылаак буоллак катына, эбетер этиилаак саналаак буоллак катына биһиэхэ саналарга түрлестехатын сөп. Агыс 914 279 сүрбекке 612 тенине, 412 14 39 студияга бар нюмер Отын кийинага коластаамыт салганар биге бирибит үмүгер жери каянда коласкытын ытаарың мен үрдүбөр күн хаанды кербет аген мамба бейберкен эме аксен күлү комуз ие онна экспедиция кийинерге коластан ден кылгас реклама токтубут онтон келер түймөк бүтиер кепсибитин салга Агыс сүз агуун сетте кихи сери огото статуу 90 маңдыгы күнүттен ылыган манна кимнер кабыллыктары оны тох көмөнү ылыктыра ден эйти бар оны хаттын биге бүгүн буйрулурга хоруй то болуп кут күрөчүлөр бит эге хаяндаганы кытты харын 4-2 14 39 ден студияга бар номер битин сөтүгүл санатын Бүгүн биги студия бытыгар, бу сокон улары тытыгар, үлелеге сылжар эл төмөн дөрөбө хырыста болон социалдык көмүскөл үлө ондан жарыттак болу сес комитетинин председателе Владимир Лиш чечиген арыкын жыттыр. Багалыста Владимир Лиш, студия керек. Сүйдө төкө хана? Өтө эне. Я Владимир Лиш, бу эттибитче Лахан Солтылах үблүү белети бу эл түмен депутаттар тегери кылан оголору ден сокон тухнан алар тылыр келер. Ол тухнан деп кырты деген яка. Тохлат бу. Бастатан туран кырды кытын остуриятын кепши. Бу сокон иннине 2016 жылдагы түрдүн бир түрдүн 5 жылдагы төрөпүттөрүн сүтөрбит граждандарга социальный көмө тугунан жаалдар деген сокону улата тулаях сери тулаяктар деген сокону бесиңрылах үл түмен муняга муняган депутаттары 16 жылдагы ылан ылынан тураллар итинде улана 309 кеге кирбите ол 309 кеге олуну кабылдар эте ол тулаяктарга Ону шүрбе икки кихи ол сокуунга эре кабылды бута. Сөп, онтон биле эме тергедлы бу народ турорсанына эме ол бехи сыңрылах муннях өйөн бехиге бу алтыс ыңрылах муннях депутаттары балаган ыйгар ол бехис ыңрылах муннях депутаттары килдер бит сокондарын ол сокуумы таата тыгынча 900 5 жылдакка балаган 3 күнүгөр дылы сокуун эсастырын туулалик граждандар деген онно эме социальный көмө оңорутуа ол жаалдарын туунан сокуун деген ол сокууну балаган ыйгар ылынан турабыт Бастыкы муняк бетегер. Балаган ыйын сүрбе ол эки. Балаган ыйын бүтүтүгер. Бастыкы алты сыңрылак муняк бастыкы муньягар бехи ол эки сокуунунан турабыт. Онтон бу быйыл мусустар ыйттан эми депутаттар билетергел килер бит этийлеринен нэлинеттен килбит этийлеринен
тох мусустарыга бедемистведер иккердылына аддыланнагы үлелир бөлөктөрүлү бите илдүмөнгө Антонина Фанасьевна Григорио Салачыла манна Виктор Николаевич Губарев Мария Николаевна Христофорова Владимир Михайлович Прокопьев күшкөлөһөннөр киндер эти келдерендер бу сүрүннән киндер этилеринен бу улартылар бу соконга кирбиттере онна бу сайын күн устата үлелемет бу сокон уларыларын келдерди бит келдерди бит онна бастыкы көрүтүн бу аспыт 12 Ақсыңын 12 күнігер мұнияққа оны ұлынны бұд, мұнна ағарды бұд. Оны Ақсыңын 31 күнігер дейді, оны ағыз сағын тұрды? Оны бұлдана шүрін тұрқтары бұлдана, әте маған балаған ұйын 100 күнігерді сұқынны сағын сепетек оғылар дейінді, граждандар дейінді. Білігін бұлдана балаған ұйын 400 күніктен Ақсыңын 31 күнігерділі, 4-5 ылаққа дылы граждандар бары кейділер. Баркидилер, итинети эн киритиге репетинг, агышүш агуан сеттеки тинне кабылдар дин. Пенсионный фонд көрдөрүнүн. Эти республикадан булар ди? Республикадан. Эти тинди, бу эрдетеңге соконга итинне үсүстөн кихиттен билен күсүйө кирбиттен сокондон тохамбы. Тогу ти агаяк аксанна кирди. Хо-хо-хо, эрдетеңге соконга буллана тохтин. Хо, ол мен тулаяктар ден эпедим. 314 бекти. Деген серия колоро. А, серия колоро ден ту статустах категориялар жөнүндө буллана 12 тыгынча агышүштен такса кихи. Чагышүшкө кихи ити статус алдылар. Бу сага соконга эпти. Онтон буллагына хетте 165 кихи урут каныкта сокунга капсыбадак жондор хетте 165 кихи ити социальный көмө тугун ылар болдулар. Ылар болдулар. Аны же социальный көмөгө тук кирери. Бу сокунна кайдак тугана? Бу социальный көмөгө ыйга бир тыгынча карчынын төлөбүр. Ыяйы карчынын төлөбүр кире. Онна сылын айы медицинский нучалыгыны тәхә диспансеризация ден медосмотр барыхтактар бу жаннар онна үс сылга бирде сака хергер бар санаторный курортный тәрилтәләргә эмтени сыняны путевкатын төлөбүрүн биен бирегенин төлөнөр биен бирегенин төлөнөр онна социальный харалта тәрилтәләргәр очарата суык килиген эте. Онтон бу саңа эби сокуңга. Бу сокуңга булганда итеп битим курдук. Во-первых, эби жондор кирем бердилер. Аксыныга 31 күнүгө дылы төрө эби жондор. Ите хамы шүрүнө. Онна кийинен туак ден кыйы күнүгөр аналлах карчынын төлөбүр. Ол бир кемнер. Оңолдар. Бир кемнер төлөбүр оңолдар. Бу жандарга барларга оңолдар деген. Бу мен сана бар хүрдө улуган тух көмө болот деген мен айтабын. Вот эти не мен баран эти төлөбүр сразу мен баһаран чолкайдан айтабын. Во-первых, сокон карчы төлөбүр деп болгон хаяндаганы биги республика вот Илдархана шөбүлөнгөн ылыктакпыт. Ол сөбілігін правительство, Найл Дархан сөбілігін ол бұт бұт. Онан бұлдана ити төлебірі оңғылылар, кәлі ақсылға оңғылылар демет бейіндік әріне біт. Онна ити төлебір бұлдығына Ил Дархан ұяғынан барар, ұяғынан барар. Кәмейе, кәмейе онна ананар бір еметі дейхаду. Ол барта Илдархан ягынын барар. Оларды көрөрө багырс мессе хидирин болот. 90 маңдай күнүттен чогоно бу жон бары эче сокондун толору туганан ол ыйдагы хамна катчылар эң барты келен барар. Дуй бетер тоору докумун хайылдым. Хо биһи сокону улун нахпытына, сокону улун нахпытына биһи сокумутун бастакы көрүтүн аардыбыт.
Онтон билигин замечаниялар керіп алдыр. Ол оны көндірін барамыт келер сылға бастык муняха атон ахарабыт ден. Иккис оны түміктәк көрүйтін ахарамыт бұса көлінің. Илынех петен тон мен эренемин. Ото чөтүгөр келер сылдаг бюджетке холбура бу көрүлдөк ачылар көрүлмөдө. Отон те эпетим курдук үптө качылак сокуну каяндаган илдархан шөбөлөнгөн бехилек тахпыт. Ол онук шөбөлөнгө правительствонун илдархан шөбөлөнгөн бехил буппыт. Концептуалдык чөкүрүлөн турду. Бланнар. Бихи карачу күттер манна тыл бетерендер бу сокон кирселер де мен ям атут бир сыллах төрөк сериз сыллыгыр тулайак калбыт эден эдер. Этинник бу простор бу сокону ылбып кеннеттен элбек кейттен кирбите. Тыл үле ветерандара эти соконга ылынып атып кирбетип капсып атып кеткен. Ону баланы туак темемми баһаран берекпен шөп. Федеральный сокунунан, если был гражданин, икки кулубура социальный көмөгө сокунга хөптү бехер боллагана, ону бу гражданин бете кая этергерли бетегер ордук табыгастах ульгуататын бете талар, бете талар. Улаты бир туунан барады. Это вопрос биеме у обсайнен бастан бу сокунулар бытыгар эти обсужденияга эти петимди үле тона рабочая группа үле эти демит болонда ми үдеан эти кыдытык тур тур бут эти вопрос он новолана тон сокун блетергалы харага бир улен эти не болона холовара эти никке плохо кабиткит холовара икки ульготунан тухаммат бир быгадный тугун ульгота лачыгы талых тахты талых тахты Ото кайта барыстаган талын вот кайта барыстаган талар кини бир апта. Ол федеральный сокунга неден сурулайт. Ото эти бастыкка агына асты дейт битти. Отчетугар этини биги эти сокун олокка кире лылы ден эренер кыктак бутта билген экен. Отон белигин Илдархан билетер гылышы бөлөнгөн ылдыбыт, правительство сөмүлөгөн ылдыбыт. Жогоно эрене бит. Сөп, онна көрөчүлөр бит итилерге хоридок бит, келер түһмөк битигер, банна улус албак итилер киренерлер, билген көрөчүлөр бит эхиги бу WhatsApp номерге каяндагын хөрүйүн, 9-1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 9-
буна түдүнки 1499 номерге эми эренкиле кана. Сөбүлүм биги кугас реклама токтубут. Реклама кенеттен хурыйдырга керекпет. Анын эгинин белги болду. Маны кепшиге урум эте деген. Агастагы сөз 14-219 сүрбекке 612. Бехай WhatsApp кытыр хурюм, онна көрөтчүбүт эме кытты хаддетлер онун өрө көтөстөбүт, бүтүн мактын көрөтчүбүт дидан сагылды. Үтөк эле. Эстебит, робо. Эстебит багасты итеген бир. Үтөк эле. Үтөк эле. Анан та бу мисалдын курбат кеме мында бу прус. Мен эм бул утуп кесилла. Ветеран болгона тыйлыгы. Мында бу бүгүнкү жараалды бири серий бетер тугута жем беттере. Аны бул бири тугаларга болгонда бири талдырандар деп бири хаяты бүгүнкүдөн нос. Отан ветеран туга жемне халбыты байлата деп бириги түгөнгө болгонда чоно хайдак булар эки тук компенсация же тук чыгып жатат. Бул тоса жемне тукут. Өлгөт ата де. Өлгөт ата. Ата бир кемдек түлү бири таганда айтат. Бир түрлүү бир дак кеме айтат. Кеме болгон бири ал түбүнөн барышта тиеме өтө биде там кеме бир акта ба там бир тохтама ветеран суга тыла кеме болгон тохтар кеме тохтап. Анан
Короче, у тебя махтанов тренкель биркер, а эти холовра талы дети у тебя пипкундук, он на тыл бы тренкель талбу пла блигин серьезно, он бы хоть не биркем нахто любил лун хоть туди. А биркем нахто любил лар лехдах, а те бехе беги республику илдархана анал эти тигер эти антурар. Келер сылга сери битянан нергер сүйстүн чалах бир кемнах төлөбүрү оңробут дин онун сери оголорун эми мына келдере бит эби төрт төлөбүр эми оңолдууга дин онун кепит. Учитор кени тыл битренинде бу хитнан көмүнү чапчетини туган хадир буллаганы бу бир кемнах төлөбүрү сери оготун бу хитнан. Эки күнүгөр да Аллах ылыга. Се манна эми ити бар керечү биттен ити сери сылына оголорго аспыкка биттенче сокко бере бидже биттер онтон берелерин сагана ЕДВ ден ти бир кемнах төлөбүрү тилде де улбаттарга берелер ден болбут. Билген ЕДВ улбат кыржагыз бар до. Аны үстенче сокко бере биттен өттүлөрдө кыржык беректер до ден эки ханатыбыз. Ага, ити эттим де холобура билигин балаган ыйын үч күнүгөр дылы төрдүн беш ылдакка сокуну саан сите илик оголор дээнете буникине ага сокун. Онтон билигин буллана ула бетер төрт күнүттен аксыне отуз бир күнүгөр дылы кийсер оголор анан маан кийритигер эмеппитин олумнук кийибит аксаана ага сүйүс агуун сетте республикадынан онтон буллана кандык төлөбүргө кандык төлгүта капсыбай жондор уон бырыгына дейін ол ата агуун агыс кее итинде капсыр агуун агыс кее итинде эби капсыр ол ата холобура кыйы бу эхилге ыл кыйы ыла юбилейде аксылбытыгер ол төрдүн беш ылдакка төрөбүт оголор бары билигин капсалдар бары отон балаган ыйын үч күнүгөр ырылуу болбатак аксыне тут бир күнүгөр дылы тыгынча тогуз үч төрдүн беш ылдакка төрөбүт оголор жоннор бар эки капсалдар ол атыманы тетибите аксыне отуз бириз күнүгөр жери тыгынча тогуз төрдүн беш ылдакка сокуна саган сетелик булана онда отуз бир чыла төрөбүт ого кирерби кирер бул эле онто отуз бир чыла уон агыс саган толбут ого кирер кирер бул эле онтон бага отуз бир чыгылага чейин алты ылдакка уон агысын толбула кени кирбет кирбе да эки тоо наоборот кирер бул уон эттелек болор бул того кайдак дейт колура тыгынча тогуз жүз алты ылдакка токсонү маңдай күнүгөр уон агысын толбуп буллагана кени кире була уон сеттелак болу була дейт сокуну саахан отуз бир аксыне отуз бир күнүгөр да туула лик болгана кирер кирер сөп аа эти хасылтын капсылары ден албакке итиге эти хоридатыбыт көрөчүлөрбү багасты ватсапка римен бихи кайын хени холбабаппут анны петровна ден төңөлүттөн ыйтарсеп отчого үлө бетиреннере ол бир тыгынча ыйайы берилери ылбаппыт до бирде берилер үз тыгынча эметик себеппит до отчого суох до ден ыйталар кайдак болобуты ден жөн ыйтарбит отон бу колубура тээ эттимди тыл бетиреннере уне сери сылдаргер төрөбүт оголор дин бу тукпут сокуумут болла ди онно сыгына уне тез тугун эле бетиренне ч кирсебет онда кийсебеттер сери огото дине кирсер буланы бирде тетуана мен эми тыгынча тогуз жүз отуз алты сыллак төрөх тыл бетирени болбатак отчого бу сери тулаяга дейин болор до дейт отуз алты ылдакка төрөх буланы онтон отуз алты ылдак төрөх кени капсар болду эле капсар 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 ачачи билген сага буларыты кирдегана кени но баран документтун берен документтерин берен документтер кандай берели социальный каралта управленияга управленияга мен агам тулаяк ате билген же атылар көмөк көрүлөр до дептир атыларгар тулаяк ого тулаяк дени ага атам агам дир ол хери тулаяга дир сери тулаяга сокуунга бу сокуундарга оннук туук кийилбет ага кома жок эйин се билген көрөчүбү кытыхырдетилер уну истебит үтөке хенен истебит раба ато раба истебит алло пожалуйста истебит итигин бир дорабалорук раба дорабалорук бут докуста квараттан петром геннадий микевисте телефонный угун
телевизордың бағасы кетіп барған бегіні те жүлпеннен кепсе тек қана сөп істебет, қойтан саңырап. Үлкен бір. Дәре. Сөпте үй сағы 15 мемерді ұрақ сөкөттен тақтар болады ол ата. Сөп 15 мемерді. Қандық ұрағы тәрі екені. Қандық ұрағы тәрі екені? Тұлайықтар тұрынан сөкөт. Тулайықтар тұрынан сөкөт. Бастан сери тулайықтары дейін соғынылы бұта ғоналты ғылаққа. Онтон сери кемегер төребі тоғылыр дейін. Онны білеген бұ балағаның үш күні көрділі дейін еті. Онтон ақсынне ұтуд бір күні көрділі баланы еттен ақсынне ұтуд бір күні көрділі түрдің бес ғылаққа төребі. Оқынны састарын туғалик жоннор бары келелдерді. Өтші-әтші ғарит ұлайыға дейін кені статустақ құлағына, оқалар бар болар. Оны бұл соқуыны ерін бір кейден берер ол. Бұл маңнар бақ кейтерсе, бұл бір тіңінші беребіт дейін олаты ұй ай берілдір дұ, бір кемін ақтөлі бір дұ дейін. Бір тіңінші ұй ай дейін бітті? Бір тіңінші ұй ай. Документ тексери тоғо автоматын бол бақты дейін біттір. Хоқуандар қапсыр саса жон үксе тұл өле бітіренлерді, соқуын тұхаты қыра тұханатшы ағаяқ болсу дейін біттір. Әтті 15, тоғын 2 астай жоңға документ тексери тоғы автоматын болып бақты дейді. Автоматым не ұнатыға дейді қойвек? Документтарын қолу бірік кене... Берілдер, білігін социальный управлениеға тейдіқтерін онына берілдер. Автоматически берілдер. Ол үтінлік тоғы берілдер. Удысты біріне. Сөп. Ой, бұны әл бақы ететтен ұлық кейін бұнары ғынары біт. Бәрі... Мен селяқтарға бері 5 тұхынша кәлір сыл 94 берілдері дөден өтендік барды 5 тұхынша ден? Медведев мен селяқтарға бері 5 тұхынша кәлір сыл 94 берілдері дөден айталар еді? Анұттың, мен қолы бұра правительство дөйдіғыт бұры бұты сұватын білетергілі береседәтілі қаған ол тұғы ұларын мен кейін білейіне тәркейім сұғы қолы. Сөп, ұры тұлайық қалам барын? Оның жа Илдархан қолы бұра. Илдархан бұт қаған ұлыларын қолы бұра тез ұқылымды. Әй тұғы ұяғы қаған ұларын мен әтәркейім білейін сұғы. Сөп, бейі қасы көрекші паддетлерін істек қара. Алло, істебіт өтек әнен? Алло, өтек әнен. Раба. Туақ сәрі, бекерандарға онына бұл сәрі түл бекерандарыден осының ұлалдыр. Алло. Тоқта білген бе? Істебіт, күтәт, етеген бірі құс? Түл бекерандары, онына бекерандар осының сәрі ұқыты болақсынына қатшы түл бастар дейді, бір түйіншіні бары оға. Бәтшілердің бұл бай шелкоғырымы қаттық бір түйіншіні бары оға. Ағылған неке сәрі... Сәріп қолалар дейінетті бітті? Сәрі оғыта бар дейдер. Ағылған түйіншіні қарыстығыр. Оны то қатап... Сәрі бетеріңдер. Сәрі бетеріңдер. Сәп, етігін өйдәті бүйт мақтал рейінкіл біккер. Отын, тем, өші бейді әтәвін российский соқуын бар, ол соқуынынан икі үлгөталақ боланы кейі. Кені бәтігер шөптөқ мағын әпеденге үлгөтатын бәті талар дейін. Талар. Тұлайығы дұл. Табғастақ. Барыстағын? Барыстақ болу, барыстақ, да, барыстақ.
Сәп, онын, Владимир Ильич, бұл соқуының әйті әлбі қабет, онына өсек әлер сыл бастықы мұнияғар әйге бұл оқуының ұлынық бүттетін әтті. Онын бұл соқуының ұлыққа кеддіғаны чөпчі қайдақ өлеліқтіғын, онын өсі қайдақ тоқ бұл оқтағын бүйге бері бітереме әйтіні ұрытығық бүтті. Келер сылғы бұланғыз, бұл кені келер тұтынағы бұл тәйбіп кенденің қырты кетің ағырақ. Келер сылғы бұланғыз, бұл бігі комитет бұл бастатан тұран федеральне соқын барылын бігі келдер еқтіақ бұл. Федеральне соқын барылын, серге олары дейін. Онында кейінен болғаны туық дейін. Кейінен болғаны күлін тұтар егер, келер сыл күлін тұтар егер бігі мұнияқ. Кейін ғырылақ мұнияқ үйтіқтапы, комитет бұд кейін ғырылақ мұнияғын. Ол онны бұл қақырас сери юбилейді ақсыл бұландарын бардың үші өдік үйтіқтақпы. Онны бұл тәкпін бағарабын, бігі бұл әтергерлі бұл күйісілігір тәрәйінлер өзі ағалаты бұл тәкханады. Ол көрдің бұл үл түмәңге бересе көңіләнінен бүкінігі бәші әттенне, Сталинград күргіғдігір сақа бойыттары дейін. Мәні үл түмен депутаттары, онына парат үләеттері қарчықым үйені білен бүкінігі бәші әттенне. Екейінен бұлла бәт екпін бары, өнеме бір қатылын әліге ме үші бәкінігі бәші әттенне біт. Мәні бәрі бір ұлына лұқтақтыр. Күнді көрәшілер бі бігі бері бітен салғы бұд, бұл соқуан ұлары тұтығыр ұлы сәлбәқ үйтті бар бұд, жан сәрге үдебет түген ұлы сәлбәқ бұд, оңықты соқуан кәлер сыл бастықы мұнияғар ұлынақтарына бігі бұл оқуан ұры тұтығы сөт үгіл ұңырамыт әлдеттерге текірсет екпіт, онына ме үйтілер бітін берекеттен бігі әрінай бұд, оның көрәшілер бі үйтігі баттанан тейбәкке қабып ұланық, қамсына бақыт еріңіз. Отын біхеге бұл беребіт түмектір түймеға, оның бұл түймеққа біхеге чөпчал ден саңа статуэтканы кім қая кейінеға еге тіксер күқтағы ден берер күқт бар, оның ватсапқа үтін ден ұңырабыт. Отын саңа жыл бұл түрілі әбірағанник бұл бұл аптағылыпта әбірағанник бұл болары бары оға екерін делі қалы бұл кемге жүкілскенге үтует сана қаруеті ден акция терілілен үләлі тұрар, мұнына кем бағалақ түріппі көріпті суық қалбыт, онына дұрбеларына қатчықтақ кірчанларға көмін ұрыртықтақ. Ол күрді жүкілске олақан әрген кенлерігер Растор, Хозмаркет, онына дөшкі сыночкі мағығынларға оғылар аттыры сұрылы бұд қариялары тұралары біт, онтан қаланыла қарияндығар саңын жылдағы біліға ұралары біт. Мұнына Илдар Хан жағалтата, Үксала бұғымығы министерісті бәттен үліхеттері, бойбой жайылар бәтерәндері, етенне ғорнай ұлығын олықтауқтыры жағалтатын үліхеттері ме бұл мұнына көқтіқті күтті хәжалар әбіт, онын бұл білеген кем бағалақ әме күттен сөп. Оттан әйге оғылар күт, әхәс жылғы сұрығы сұрыдда дуа. Оны видеоны көріп. Бұл білген көрәбі күрдің Үксала бұғығығығығы министерсі бөтін әліғеттері әмі акцияға күттіңдер бәліқтері ұңыр әжелер, маңы бүтін көліктіңбінен кәлінлер маңық акцияға күттіңдер олыс үшігей, бұл маңықтан тұлағат-лағат емінден ұран олыс табығастағы бет. Бұл әпепі күрдің дұрабеларығы қатчықтағы Онан үші үтіе қолы бұр, бағар әге бұл қолы бұрге мек үтті қатын сөп. Кем бағара күттен сөп, онан көқтіқті күттің денің ұрылды. Оттың күрәтшілер бітейттен, етабыт әге қолыр күт, әхә жылға сұрықтарын сұрыйдылар да, оны жан санатын еңіпті. Түмні ғанер кетті әйер тегетті? Кетті әйер тегетті ма? Тағы әлілер түмні ғанерға? Да, әлбері тағы. Түбі күйтелері түмні ғанерді? Машинки, игрушки. Такой, ну, старшым 5, маленькой полтора годика. Тайланға ғадыр ұлға сен? Түмні ғанерге тағы әлірді сен? Итті әлір бауылды. Бары ғоту ғанастақ.
Сурьячы ду, кинеха сурук. Ханатын итачы ду. Ох, ох. Это ова. Сурбехен нәкін. Сурбехен миттен оту пир хоссиен нәкін. Кинлер итағайыр болуқтақтар. Тымны оңырғы. Итағайлары болуқта. Кихи бағанады туылар дечілерді күскен атағаны? Конечно, кихи бағаны Аллах болуқта, ол бағанан қаянды туылар гір бәңіме бағараған. Жылуғаған, оның қаяндағыны бағаған Аллах, мечті Аллах болу қанады. Саған жылғы тұғы бағаған Аллах қалай? Әлбәк бұл. Әнтен бейрін үстенді? Бейрінді. Өті тұғы бұрда әтенге болдың демін бағыра бұын. Оғылырыма, сендерім әтенге әртіндір, өчіғаны мен өрәуін көтемін. Мен әресе әрі қырадар өндегіне менің әсіп өксенді. Кока, лиоли, ендеді бар бұттанды. Қандық бұйлақты кетаға түйсір Тоқа, почта ауғыр болақты. Еді марады. Қан жыл алып бұғар түйі тағаяғын? Итағай болдым, кәнеке басқатыл болым бұрынмын. Өсіпені маскарат болыр бұттан. Сылайы маскарат болы бұн. Оның қандық маскарат болып бұттан, оның түкін ғажай әрі біде. Қолы бұрым, я бұла аспыққа шыл көтші кәтім. Оның қадағары барыстойт кейіттен сқалешіне керек кейі болан қарабыланды. Оны бұйыл бұл мегі күті күдадым. Оны тоқ болабын. Скручма дәк болабын. Тұрын, те бағар скряға да болуын, ғдан бұрын зенгай видео көрдің. Оны күжі персонаждар тоқтырын көрабын. Характеристикаларын. Оны мен ұрылылар әбітті? Олар әбіт. Мен бейім тоқпын көтоқпын меха бар әбіт. Тұмны ғанергі сұры құрыйдылар до? Мен жандарым ұжы құрый бұттары атты. Хаңа жылға ғара үшедікке тәбін. Оды дерген хаңалы олар бұл. Олар ата бейге қаған бағары хаңа жыл олақ олар яқта, оны бәбіт қайдақ бағары үлілің қамыстан хаджам хаңа жылы көрістақ бұтына бейге хаңа жыл түгірі өліқтеден бейге ханы бұт. Бұл үлістең де тұғы бағана алақ? Баға ханам әлбақ, өкөмірін мінәгі түрлі бәт, әті хананы бәң іскәрі ежіқтақын. Оның хемір болуқтақ, толуқтақ темінеріне бін. Мақтал бағанан толын? Хана жылына нәғарділі бін, ақайрын олуқтақтан. Үйтікі көрбіпі күрдің олыс жаллағы әбә әті-әтен ғарда, оның әті күрдің кескілгі келеті көңе түрірі бағыра бұд. Оттан әйгі әтчәкі, әйгі оғаларғуд әхі жылғы сұрғы сұры батақ бұллақтарына білеген кәлер сүржеті болғайын көріңін, бұл манына сұрғы тұтар анал ұшта жағын түрілейдер. Анан болғайын. Кәй мақасамын күйтілі ғоны кәтігілі алыптағы бірағының саңа жыл болары 14 құны қалы. Оныға Россия үрдіннен әй жылғы сұруқ ден акция ақсыны 4 күніттен үлетін сағалады. Сыллата манна почтаннан әй жылғы сұруқ сұрияетші әлбәқ бейге білген жүгізгігі бар почта кілін тұра бұд. Манна түріпіт етінен бар дырауыларын. Мен олым Токстиков Мичел, кені саға политех лицейін икіз қылағын өрін әтшіді. Бұл икіз сыл бұдын дей, Мичел? Икіз сыл бұдын түмні ғонерге сұрық сұрия бұды. Жәрі, Мичел, түгі сұрыйдың, түгі бағасынаған қадақ тірердің көрсері? Мен бағасына әлі қабәм сүйіс астырғыр дері ұрдырын. Жәрі, ағыққа өрі мәнна тоқтен ұрдың, үтчел ұрдың, сақалы т Аға, саңа сұрия бұд. Үкінді түмні ғоннер. Дорогой дедушка Мороз, меня зовут Толстяков Мичу. Мне 8 лет. Я из города Якутска. Я хочу, чтобы мои дедушка и бабушка жили до 100 лет. Қанны барары емчілі ағары? Вологодская область. Город Великий Устюг. Аны әппет күйті ғанды? Онтын аны әппет күйті біт аға. Түріпі бұғытнан ғанырым ден бұ оғылыр кәріға, осторияға итағайырға өрін әлілер. Онна бұ баға санааларын бәлірі сұрыққа әті өрін әлілер аға. Сылай көтіп бәкі кәлі ғыр? Сылай көтіп бәкі кәлі өт ғаппачтам ден бірін кәлі тұрауды. Yeah.
акция тунан салгы биги почта үлеһетин Мария Гороховна кытта көстөйт Мария Төкеһеннен жара акция хадак сагаланнай Джон төкөхтөйгө оглор төкөхтөйгө оглор солу олус көхтөйгө бу акцияга кытталар акция бит аксыны 4 күнтен сагаланмыта күннөтө келендер кылаһына набета төрөп битерин кытары келендер оглор сурук кытталар бу аңарда глав почтамга күннөтө 2 тыгынча 3 тыгынча келенге сурук күнай орулар күнгө кете анан оронор кемнек оннатон ыйга хетте он тыгынча келенге сурук оронор буңадас глав почтамтан былырын булана почта россии великий устюг атымны мороз резиденция тыгар барыта 200 тыгынчатан такса сурук тиерден турар Мариантон тух барабалардагы олор тугу сурюктахтары тугу сүбелең Ата улахан сүбә хуа ого тугу багарарынан билен турар ого бага ханата билеген оңюрдар болалар. Әбітер бұллағана тугас жанырғар дарабияны ата үшіге юэраға багараллар. Бага ханалар барда толдың онына сұрукта сұруын бұл олыс тоқтияқ қохаби. Ата кейі бага ханата толырын хаян дағаны сұруықтақ. Пет келер дұртымны оңюрдар. Билен турар әпет келер, әпет бұллағана ол төттөрі адырыске келер, адырға чөп-чөп тұтылу сұрулы бұл бұллағана, оғыға әпет келер, адыр анна анан жонынты сұллата үлелейлер дейбі күрдік. Улуска бар оглор тымны оңерге хайдах сурук тектерин хөбү кинлер кыттыктырын хөп туба акция. Бу акция кая багарар ого кыттынсеп каян даганы бу анал сурукта жахакы угаһан ден болбатак почта кая багарар жахыгар бу суруктар туталлар. Оннатон этерге дылы анан саңа жыл саңана почта дөлөхеттере кыхаллан туран чожуян туран бу суруктары анал адреска тымны мороз кыталлар. Кирдики баганаты күстөк булана уланада тоолар дейтчилер аны электронный вариантын мен сурюк кайып бит аны баарын Ага, электронный вариант мен сурюк кайып анан сайт үлөлөр почта деда мороза ден ал аны электронный хурдда ханата эпет сразу келер автомат. Ханчан кутталар дөндөн. Улхан жанар ата аха сен багар кытталары болу эле эре улхан жан багар багадар электронный хурюлар мен булырын бәйм мен хурюян турабын кол хурдда ханата эпет сразу келер автоматически деп казалып болу. Сеп оны келер жаңа жылдан бекрачтер менен багана. Ата бага санабыт санаалары жон кейне барта толунар, кытана дробени, жолу саргуну, оннатан саңа сылы жоллок эре көрүстүндөр бары. Сеп кырачтер бит, онон оолары болбакка улуханжа манна келен бага санаагытын тымны оңорго ыйтын, кии багада төһөндөн күстэкте, соччондон доллар дечилер. Келен һәр саңа жылдан. Мактанабыт, той кыһы санаатынан ден мен ага петтер анан бага ханалар гытын эти курду сурюу кутунсак. Кырачылар битигер же билеген биһиге бу WhatsApp билжит быһытынан биһеха албах киһи коластаата бу чыпчал ден саңа национальный кинега бирек оттон ким ылыр кыктай ханды кине ден. Сеп онуха бейбирекен ден кинега 12 колас кирбит. Мен үрдү беркен ханды кирбет ден кинега 10 агыз четилер. Режиссер Любовь Борисова 10 ие ден кинега 19 колас кирбит. Ити бу бахиги көрөчүлөр бит ити гиттилер. Нет бога кроме меня ден Дмитрий Давыдов режиссер да бит кинете. Элбек кихи кутун сүрүн тарих бутебит. Анан биги коласта хамбытыгар ити кине кыйлаанын таласта. Анан тон кинематографистер бу коласта хан эмне көрүптүн сөп кебиттер. Анан саңа чыпчал бремия Үлетін етенге сағалан, сеті хелак болары бағарабын. Мақтанабы көрәтшілер бітер, бейхінгі тірі бірге ол бұқытығар. Етек әхіні бағарабын, көрсөк қадер.